Енді қараңыздар, сіздер Facebook парақшасын ашасыздар. Facebook парақшасын ашқаннан кейін сіздің екінші күн жасалатын нәрсеңіз ол әрине страница ашу. Страница дегеніміз ол сіздің рекламаңыз кететін мына аккаунт айтамыз. Міне қараңыздар, кірдіңіз, кіргеннен кейін мынау негізі былай тұрады. Кірдіңіз парақшаңызға Facebooktың сол жерде сол жағыңызда страница деген тұрады. Міне қараңыздар, страница. Міне мен барып мышканы апарып. Осы страницаға басасыз, телефонда да осылай шығады, дәл осылай шығады. Страницаға басасыз, сосын мына жерде создать новую страницу деп тұрады. Осыны шығасыз, создать новую страницу дегенді. Түсінікті ғой, Сосын мына жерде название. Не деп жазамыз страницаға? Мысалға, название жазсақ болады. Реклама, реклама. Категорияға, мысалға жазайық красота, здоровье деп Так, красота, косметика и уход за собой, здоровье, красота деп шығып тұр. Міне, осылай басасыздар, міне создать страницы басасыздар. Все, болды. Осыны жасап қоясыздар екінші күні. Айтпақшы, төменге түскен кезде былай істейсіздер. Қазір мен сізге көрсетіп жіберейін. Міне, страница уже мне ашылды деп тұр. Енді қараңыздар. Добавить фото профиль, яғни фото қоясыздар. Енді міне менде негізі телефонда фотоны бар, мұнда фото бар жоғын білмеймін, бірақ қарап көрейін қазір. Загрузки. Так. Жалпы телефоннан өзіңіз не істейсіз? В общем, телефоннан кірген кезде оңай болады. Мына жерде фото деген сізде галереяда фото тұрады, сол фотоны қоясыз, сосын міне астына түскен кезде обложка тұрады, оған тоже обложкаға фото қойып аласыз, хорошо? Сосын сохранить басасыз мына жерден. Болды, осылай жасайсыздар. Болды, міне сізде уже страница ашылды, міне реклама деген көрдіңіздер, осылай аша аласыздар.